Елімізде бұқаралық спортта ауылдық жерлерде дамыту үшін арнайы мамандар пайда болмақ. Спорт нұсқаушылар деп аталатын олар халықты жаппай дене шынықтыруға баулиды. Өйткені спорт ел дамуының ең маңызды көрсеткіші. Жалпы Қазақстан тәуелсіздік алғалы спорт саласында қандай нәтижеге жетті? Толағай табыстар мен алдағы жоспарлар жайында тілшіміз тарқатсын. Тәуелсіздік жылдары Қазақстанда спорт қарқынды дамыды. Жекелеген спортшылар федерацияларға бірігіп түрлі турнирлерге қатысты. Сөзсіз спорттағы ең биік шың Олимпиада. Төрт жылда бір өтетін додаға тәуелсіз ел ретінде 1994 жылы қатыстық. Норвегияда өткен 17-ші қысқы ойындарда Владимир Смирнов ел атынан алтын алған тұңғыш спортшы атанды. Ал 1996 жылы Атлантада ел құрамасы 11 медаль алып, Василий Жиров, Болат Жұмаділов, Анатолий Храпатый, Болат Ниязымбетов сынды спортшылардың жұлдызы жанды. Ал 2000 жылы Сиднейде қазақ жігіттері Бекзат Саттарханов пен Ермахан Ибраимов биіктен көрінді. Ел спортының одан кейінгі дәуірі Геннадий Головкин, Серік Сәпиев, Александр Винокуров, Илья Ильин сынды мықтылармен жалғасты. 6 жазғы 7 қысқы Олимпиадаға қатысқан ел қоржынында қазір 72 медаль бар. Оның 16-сы алтын, 24-і күміс, 32-сі қола. Бұл үлкен жетістік. Қазір спорт кешендері бой көтеріп, ірі додаларды өзіміз өткіземіз. Міне жақында, мысалы, қысқы спорт түрлерінен фристайл могул, фристайл акробатиканың әлем чемпионатын Алматыда өткіздік. Ол әрбір мемлекетке онда үлкен маңызды жарыстарды бере бермейді. Спортты дамыған елге спортқа жақсы нәтиже көрсетіп жүрген ұйымдастыру біле алатын мемлекеттерге осындай кешенді спорттық жарыстарды береді. 7-ші Азия ойындары мен 28-ші қысқы универсиаданы да абыроймен атқардық. Әрі өшкеніміз жанып, көнеміз жаңғырып жатыр. Қазір 25-тен астам ұлттық спорт түрі дамыды. Қазақ күресі, саятшылық, асық ату және тоғызқұмалақты ЮНЕСКО мойындады. Ал Қазақстан барысы турнирі ұлттық спорттың брендіне айналды. Қазақ күресімен біздің елімізде 100 мыңнан астам спортшы айналысады. Қазір қазақ күресі 40 мемлекетте күрес федерациясы ашылды. Қазір қазақ күресінен әлем чемпионаттары, Азия чемпионаттары өтіп тұрады. Қазақстан барысы, жас барыс, әлем барысы. Әлем барысына шетел мемлекеттерінен де спортшылар келіп қатысады. Бұл өте жоғары деңгейде өтеді. Қазір елімізде бұқаралық спортқа серпін берілді. Әсіресе ауылдық жерлерде спорт залдары көбейіп, арнайы спорт нұсқаушылары пайда болмақ. Ол халықты жаппай спортқа баулитын маман. Өйткені спорт денсаулық кепілі, ал денсаулық қуатты мемлекеттің негізі. Дос Шамаратұлы, Аршын Ахмет, ұлттық арна.